Ана тақтай деген мұрнымды қышытып жүр ғой бірақ. Так. Ема уже ана ютубқа жарып кейін соны төлеп бір ютубқа өзге ақшасы төлеп бір бүкіл уже не істеп тастадық қой, құртып бір бомж болып кеттім. Ема 700 ақ теңгем бар, не істеймін мен? Бір жұмыс табу керек маған, есік те жоқ бір. Шүкір. Әйтеуір мынандай шахта тұр. Ей, туалетке барып қояйыншы қазір. Так, туалетке барып алайық. Туалетке отырып алдық бір күшеніп алып. Болды, кет, тезірек барып біз жұмысқа барып келейікші. Ана жақта бір жұмыс көрген сияқты едім мен, бар емес па? Так, так, бұл жақта жол салмаған бір. Так, кетейік барып. Осы жақта бір жұмыс бар еді бір. Так. Ассалаумағалейкум, жұмыс істеуге бола ма осы жақта? Мынау. Иә, болады. Ана жақта мотыганы ал да, бүйт сол еге бер. Қанша теңге бересің? 2000 теңге. Негізі болады менде 700 ақ теңге. 2000 теңге болса болады. Мотыганы ал деп тұрсыз ба? Болды, мотыганы алып болдым. Мына жақта тақтай қойып қойған тиге да. Мына жақтан. Мына жақта егінді дұрыс істемеген ба? Бірақ жақсы егін екен. Мен де сол егін істеп алсам болады негізі, да? Да? Так, там бүйтейікші. Так, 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 так. Тез тез жинап тастайық осының бәрін. Кейін барып біз егін аламыз, броня аламыз, бәрін істейміз. Қанша ақша жинасаң, 64 мынандай не жинасаң, егін жинасаң, саған уже 4000 теңгедей береді. Ал 64 пшеница жинасаң, ол саған, почти уже 10000 теңгеден береді дейді жаңа. Енді соңғы салып маған 64-ке жетпеді. Енді ары кетсе бір 3000 теңге береді ау. Бak, 4000 теңге береді. Как раз 32 пшеница менде. Менде дәнден. Ол кеттік. Тез егіп те егіп егіп тастайық. Мынау деген уже менде. Бір десе бай боламын, бір десе немесе мен мынадай болып кетті уже. Болды біз. Братан, істеп кет, не, люкпен өзің жауып аласың. Қане сақ қойық па? Кетіп осы жаққа сақ қойық. Болды, ақшаны берейік. Ары кетсе 4 теңге алайын ба? Иә, иә. Кеттік. Ақша қайда? Ақшаң қайда сен? Печкада. Печкада ма? 5-ші уровеньге өткізіп бергенсізге 4000 теңге алайық мына жаққа. Болды, бізде 4000 теңге бар. Кеттік бір магазинге барып келейік па? Е. Так, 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 тез тез барайық. Мына жақта енді хотя бы жол бар. Мен қаладан келгеннен кейін уже бомж болып кеттік қой. Ауылға келіп, мына ауыл кішкентай ауыл екен. Ей, магазиндегі адамдар. Екі есік қой магазиндер осы. Бір. Так, саламатсыз ба, ағай, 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 ағай. Бізге не алу керек? Броня алу керек та. Мынау қанша теңге тұрады? 3000 теңге тұрады мынау. 4000 теңге. Алайық. Мынаны алдым. Енді 4000 теңге мына ақшаны мына жаққа қояйық. Басына түсіп кетпей ма, не деп ойлады? Басына түсіп кетпейді екен да. Ойбай, кешіріңіз, қымбаттатып жібермесін маған. Болды, үйге